Жамбыл облысында жағдай тұрақталғанмен қауіп сейілген жоқ. Қазір күштік құрылымдар қауіпсіздікті нығайтып, қала ішінде бақылау жүргізуде. Өңірдегі меншікті тілшіміз Нұрдос Сембек тікелей байланыста. Нұрдос, демек қалада әскери операция әлі жалғасып жатыр ма? Нұрдос. Қайырлы кеш, әріптес. Террорлық шабуыл жасағандарды қазіргі таңда қашқан лаңкестерді жедел іздестіру шаралары қарқынды жүргізілуде. Бүгін әкімдік ғимаратына от жаққандар 4 адам ұсталды. Террорлық шабуыл жасағандарды тұтқында бойынша әскерилер өңірде операцияларды әлі де жалғастыруда. Құқық қорғау қызметкерлері стратегиялық маңызды орындарды қорғауда. Бүгін облыс әкімі тұрғындарға тағы үндеу жасады. Көпшілікті арандатушылыққа ермеуге, қару жарақтары болса жауапты органдарға өз еріктерімен келіп тапсыруға шақырды. Егер бір сіздердің елді мекендеріңізге немесе мынау қалада күдікті адамдарды көрсеңіздер, 102-ге полиция департаментіне хабарласуларыңызды сұраймыз. Кейбір енді ұйымдастырушылар, арандатушылар қазіргі таңда бір үйлерде тұруы мүмкін. Биліктің енді негізгі мақсаты біздің халқымыз қорықпай, үрейленбей ұйықтау керек, жұмысқа бару керек. Балдар ертең мына біткеннен кейін мектепке бару керек. Қазіргі уақытта қала тұрғындарға ауыз сумен, жарық, жылу және қоғамдық көлікпен қамтамасыз етілген. Аймақта азық түлік қоры жеткілікті, жанармай тапшылығы жоқ. Студия. Нұрдос, түсінікті, рахмет. Тараздағы бүгінгі ахуалды баяндаған меншікті тілшіміз Нұрдос Сембек.